Ақтауға қулар ұшып келіп жатыр. Қасиетті құстар биыл жылдағыдан ерте келді. Мамандар мұны солтүстікте күннің күрт суытуымен байланыстырады. Жылда Каспий жағасын паналайтын аққулар қаладан 10 шақырым жердегі Қарагөл көліне қонақтапты. Мұнда жыл құстарының қыстап шығуы үшін арнайы жылы орын дайындалған. Жасанды жолмен пайда болған бұл қаракөл 50 жылдан бері қанаттылар мекеніне айналып отыр. Мұнда еліміздің қызыл кітабына енген қоқиқаз, шағала сияқты құстардың 100-ден астам түрі кездеседі. Ал құс түрі саналатын аққулар қаракөлдің құрметті қонағы. Салқын түсе солтүстіктен ұшып келетін аққулар осында қыстап шығатта көктем шыға қайта ұшып кетеді. Аумағы 5000 гектар болатын көлде жыл сайын шамамен 10000-дай аққу қыстап шығады. Жер бетінде кездесетін 7 түрлі аққудың екеуі осында. Олар дыбыс шығару ерекшелігіне байланысты сыбырлақ және сұңқылдақ деп аталады. Әзірге қаракөлге 100-ге жуық аққу ғана ұшып келген. Олар ерекше сезгіш және өте сақ құс. Сондықтан да біздің түсіру тобы үшін аққуларды таспаға жақыннан түсіру оңай болған жоқ. Көлдің ішіндегі өсімдіктер, әртүрлі жәндіктер, ұсақ балықтар оларға тамақ есебінде шаян жейді. Мына қоқиқаздар да солай. Бірақ олар келген кезінен көп уақыт болмай түсіп кетеді. Аққу киелі құс, оны қорғау Қарақия Қаракөл мемлекеттік табиғи паркінің тікелей міндеті. Қаракөлдің жан жағы мықтап бекітілген. Мұнда адамдардың кіріп шығуына қатаң тыйым салынған. Тек арнайы рұқсатпен ғана кіре аласыз. Мамандар аққуларды апта сайын санап тексеріп отырады. Демалыс күндерде кезектесеміз. Бір күні сенбі күні мысалға бір екі адам шықсақ, жексенбі күні екі адам қайтадан шығады. Себебі бұны қадағалап тұрмаса болмайды. Сосын бізге мынау ішкі істер несінен табиғат қорғау полициясы бар, олар көмектеседі. Мынау қазіргі мынау әмбебап шыққан полиция деген өте ыңғайлы болды. Анау мынау нелер болса, олар тоқтатады, біздер тексереміз. Енді бірер күннен кейін аққулар топ-топымен ұшып келе бастайды. Олардың саны көбейген соң жейтін қорек іздеп, қала жаққа жағалауға жылжиды. Бұл кезеңді шаһар тұрғындары асыға күтеді. Нан мен жүгері дәнін беріп аққуларды қолдан тамақтандырады. Суретке түсіп қызықтайды. Гүлмира Әбішева, Ренат Досалиев, Ақтаудан.